Үстеріне біз терроризмге қарсымыз деп жазылған жейде киген жастар шығыс және орталық базарды аралады. Олар мұндағы саудагерлер мен сатып алушыларға ақпараттар жазылған үнқағаздарды таратты. Жастар тұрғындарға ұсынған қағаздарда терроризмнің қалай алдын алу керектігі және осы түйткілді мәселе турасындағы біздің елде қабылданған заңдар жазылған. Біздің негізгі мақсатымыз қоғамымызға басым күшке ие болғысы келетін ниеттері теріс жатпай қалды. Деструктивті ағымдардың тамырын құрту. Ол мақсатқа жету үшін біз бірлесе жұмыс жасауымыз керек. Жастар болып, халық болып бірлесіп жұмыс жасасақ, бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарсақ, ол біздің болашағымыз үшін ертең үлкен бір кемел болып табылады. Облыстық дін істері басқармасы ұйымдастырып отырған бұл акцияның негізгі мақсаты тұрғындардың діни сауатын дамыту, сондай-ақ біздің мемлекетіміздің зайырлық қағидаттары мен толеранттылық тәртіптерін хабардар ету болып табылады. Жалпы басқарма мамандары жастармен жұмысты жүйеге қойған. Сол себепті мұндай акция адамдар көп жиналатын жерлерде жиі-жиі ұйымдастырылып тұрады. Еліміздің тыныштығын сақтауға қолғабыс тигізуді мақсат тұтқан жастардың бірі Нұрлан Абетов. Мен осы лаңкестікке қарсы осындай қағаз таратпақшымын. Бір-екі адам білсе де осы лаңкестікке қарсы болғандарын қалаймын, және де көпшілікке осы лаңкестікке қарсы болған дұрыс деп ойлаймын. Осы лаңкестікке қарсы жүргізгенде осы достарыма және туыстарыма, жақындарыма айтып жүремін. Интернет желісінде де, өмірде де лаңкестікке қарсы болған дұрыс деп ойлаймын. Қарағанды облыстық дін істері басқармасының мамандары тұрғындарға дін мәселелері туындаған жағдайда республикалық 114 жедел желісіне немесе облыстық 307-44 нөмірі бойынша сенім телефонына хабарласуға болатындығын айтады. Аян Алматұлы, Жанайдар Рахымжанов, Наталья Зайц, 5-арна.